Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар, студияда Мирлан Алтынбек. Бүгін таңда әскерей қалашықта 19 пәтерлі барақ үй жанып кетті. Ол нөмірі 66-55 әскерей бөліміне тиесілі болатын. Барақты өзге облыстардан келіп, қызмет етіп жатқан офицерлер отбасымен тұрып жатқан адамдар дін аман. Бірақ олардың баспаналары орнында күл ғана қалды. Айман Болатқызы толықтырады. Ерлері жұмыста жалын тұтанған уақытта пәтерлерде тек әйелдермен балалар ғана болған. Ыстың иісін сезген бойда келіншектер бір-біріне хабар берген, кейбірі шыртықыда жатқан. Үлгергендер есіктен, қалғандар терезелерден шығыпты. Барлығы да жалаң аяқ, жалаң бас. Менің артымда алаулап жанып жатқан барақтан қанша отбасының аман шыққаны белгісіз. Қазір менің жанымдағы дүкен иелері бір-екі отбасын өздеріне қабылдап, оларға көмек көрсетіп жатыр және жедел жәрдем көлігі де осында. Медициналық жедел жәрдем көлігі де апаттық медицина орталығының мамандары да осында. Қою түтін тұрғындар қалашық ауданын басып салды. Өткір иіс көзден жас ағызып, қолқаны қабады. Тұншыққандарына медициналық көмек көрсетілді. Аумақ қоршауға алынған. Полиция мен сарбаздар ауданды бақылауда ұстады. Жарылыстың алдын алу мақсатында ауданда көгілдір отын мен электр жарығы сөндіріліп, тілсіз жаудың көзілеспес жылдамдықпен таралғаны сонша, жарты сағаттың ішінде 19 пәтердің төбесі ортасына түсті. 5 көлік алма-кезек су тасығанмен жалын ауыздықталмады. Барақты қоршай талдар өскен, өртті сөндіруге сол кедергі келтірді. Өрт сөндірушілерге әскери бөлім жасақтары қолдарынан келгенше көмек көрсетті. Төтенше оқиға орнына жеткен нөмір 66-55 әскери бөлім басшылығы далада қалған отбасыларды тасымалдағы автобустар бөлген. Олардың жартысы казармаларға орналастырылады. Кейбір зардап шегушілерді жергілікті офицерлер үйлеріне алып кетті. Өйткені күлге айналған барақтың тұрғындары өзге облыстардан келіп қызмет етіп жатқан отбасылы офицерлер. Енді оларға жеке құжаттардан бастап киім-кешекке дейін қайта жинау қажет. Суық күз келгенде далада қалған отбасылардың жүргектегі мектеп жасы сындағы балалары бар. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Қалаға бүгін жылу беріле бастады. Түске дейін 24 балабақша, 28 мектеп пен 9 емдеу мекемесі жылуға қосылған. Әлеуметтік нысандар кешке дейін жылумен толық қамтылып болады. Дайындық төлқұжаты бар тұрғын үйлерде біртіндеп жылытылып жатыр. Қазір тұрғын үйлердің 93% жылу қабылдауға дайын. Бірінші қазаннан бастап жылуға қосылатын объектілер бұл емханалар, балабақшалар және мектептер ең бірінші болып қосылатын болады. Және паспорт, дайындық паспортын алған үйлер қосылатын болады. Қазіргі таңда бүкіл әлеуметтік объектілер жылу қабылдауға 100% дайын. Марат Тағымов Ақтөбе облыстан Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаттығына сайланды. Оған сайлаушылардың басым бөлігі дауыс берген. Сенат депутаттығына үміткер болған екінші адам Айбек Сағиевті небары 19 депутат қолдады. Дауыс беруге қатысқан Гүлвира Сетенова жалғастырады. Ақтөбе облысында сайлауға екі адам түсті. Марат Тағымов 62 жаста, облыс әкімінің орынбасары, Мәртөк Хромтау ауданы мәслихаттарынан ұсынылған. Айбек Сағиев 40 жаста, Ақбұлақ акционерлік қоғамының бас директоры өзін өзі ұсынған. Кандидаттардың екеуі де қазіргі қызметтеріне дейін Алға ауданының әкімі болды. Тағымов тәжірибелі, Сағиев жас. Екі кандидаттың да біздің еліміз үшін сүбелі еңбектерінің үлесін қосқан азаматтар екені даусыз әрине. Бірақ соның ішінде мен енді бір кандидатқа өз даусымды бердім. Ол кісі өте тәжірибелі. Біздің Ақтөбе өңірінің үлкен-үлкен келелі мәселелеріне өзіндік жаңағы білімінің тәжірибесінің арқасында зор үлесін қосып жүрген азамат. Сайлауға ауданды қалалық және облыстық мәслихаттардың 200 депутаты қатысты. 3 депутат сайлауға келмеген. Дауыс беру процесіне ТМД бақылаушылар миссиясының 3 өкілі куә болды. Тәуелсіз бақылаушы Орынбор облысының мәдениет және сыртқы байланыс министрлігінің басқарма басшысының орынбасары Сергей Кузнецовтың айтуынша, сайлау кезінде заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Тюбинской области, в частности, выборы проходят очень организованно. Сайлау өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Дауыс берушінің бірінің денсаулығы нашарлап, оған шұғыл медициналық көмек көрсетілді. Ешқандай заңсыздық тіркелген жоқ. Біз секілді халықаралық бақылаушылар үшін көрші елде болып сайлауға қатысу өте қызық. Сайлаудың өту барысын жіті бақыладық. Пайдалы тұстарын өзімізге түртіп алдық. Депутаттардың барлығы дауыс беріп болған соң облыстық сайлау комиссиясының мүшелері көпшіліктің көз алдында бюллетендерді санауға кірісті. 10 минуттан кейін сайлаудың қорытындысы жария етілді.
Айбек Сағиев үшін 19 адам дауыс берген. Марат Тағымов 181 дауыс жинады. Бүлінген бюллетен жоқ, артық қалған. 5 бюллетен жыртылды. Осылайша Марат Тағымов парламент сенатының депутаты сайлауында жеңіске жетті. Қазақстанда сенат депутаттары 6 жылға сайланады. 32 сенатор аймақтардан жиналса, 15 депутатты мемлекет басшысы тағайындайды. Ақтөбе облысынан жоғарғы палатада қазір Елеусін Сағындықов бар. Екінші сенатор Иран Әміровтің орнына бүгін Марат Тағымов сайланды. Гүлвира Сейтенова, Қанат Тасбағанбетов, Тәулік. Бүгін Есет Батыр көшесіндегі 146-шы үйде мереке. Қарттар күніне арналған шараны қариялардың өздері ұйымдастырған. Қаржылай көмек көрсететін демеушілер тауып, қалалық биліктің де қолдауына ие болды. Үй жанындағы караоке бар бір үйдің 30 шақты қариясына есігін ашты. Бір ауланың тұрғындары қарттар күнін бірге атап өтті. Әр үйдің қазынасын айналған қарияларымыз қандай құрметке де лайық. Есет Батыр көшесіндегі 142-ші үйдің қариялары қарттар мерекесін өздері атап өтті. Кімнен қашан құттықтау естейміз деп күтуден жалыққан белсенді топ ұйымдастырды. Өз қолдарын алған белсенді ойыннан бірнеше ойыннан тұратын сценарий жазды. Демеушілердің көмегімен кафе барға шақырту алды. Написали сценарий. Мен бізге осындай шара ұйымдастыруға көмек көрсеткен барлық азаматтарға алғыс білдіремін. Шараны ұйымдастырар кезде өзіміз сайлаған депутатты іздедік. Мәжіліс тарапынан да қолдау алдық. Ол үшін рахмет. Қазір дастархан басында 30-ға жуық адам жиналып отырмыз. Өзіміздің арамызда әртүрлі жарыстарда өткіземіз. Қарттар күнін өз еркімен атап өтуді қолға алған бұл үйде 40-тан аса қария тұрады. Бір аулада бірнеше жыл сырлас болған ардагерлер дастархан басында да әңгімелерін үзбеді. Бір-біріне сенің өміріңнің жаңа күзімен құттықтаймын дескен қарттардың көңіл күйі көтеріңкі. Құтты болсын. Бос отырған қарттардың бәріне де мен тек денсаулық, бақыт, қуаныш күндерін сыйлаймын. Тілеймін сондай бәрі де осындай балдарын қызығын көрсін. Балдарының немерелерін қызығын көрсін. Мына жаңа айтқандай ведущий бабушка, прабабушка, шөбере, невере көрсін. Сіздерге де, сіздерге бізді деген сөйтіп құттықтаватсың. Бәрінің кіске де көп-көп рахмет. Ауладағы мереке мұнымен аяқталмақ емес. Белсенді қариялар алдағы талай мерекеде бас қоспақ. Ардақ Ерубаева, Сергей Калашников, Тәулік. Виктор Пацаев атындағы жас ұшқыштар мектебі 46-шы жаңа оқу жылына шәкірт қабылдауды бастады. Білім ордасында осыған дейін 1300 шәкірт тәрбиеленген. Әуе қорғанысы күштері әскери институтының базасына сүйенетін мектепте қазір 30 оқушы бар. Оқу тәртібі 3 курстан тұрады. 9-шы класстан басап қабылданатын ер балалар тегін білім алады десек те, соңғы жылдары Тоқтар мен Талғаттың ізін басар шәкірттер азайып барады. Мен жас ұшқыштар мектебінің 2-ші курсында оқимын. Мен осы мектепте 2 жыл бойы оқыдым және оқимын. Мен осы мектептен тәртіпке және ұшқыштар туралы көп мәлімет білдім. Осы мектеп мені болашақта ұшқыш болуға көп көмегін тигізеді деп ойлаймын. Жас ұшқыштар мектебінде 9-шы класта оқитын кез келген ер бала білім ала алады. Оқу кезеңі 3 курстан тұрады. Ең басты талап баланың ынтасы болуы шарт. Және мықты денсаулық керек дейді ұстаздар. Білімге деген құштарлық та басты талаптар қатарында. Жас ұшқыштар мектебіне қабылданған шәкірттер болашақта осы саладағы білімін әуе қорғанысы күштері әскери институтында жалғастыра алады. Бүгін Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжде 3 мерекеге арналған концерт ұйымдастырылды. Өнер ұжымы, ұстаздар, музыка, қарттар және ұрпақтар сабақтастығы күнін атап өтті. Оған ардагер ұстаздар мен оқу орнының мұғалімдері оқушылар қатысты. Ұстаздардың еңбегі әр уақытта құрметте, себебі осы колледждегі ардагер ұстаздарды бүгінгі құрметте деп отырған солардың оқушыларының өздері Қазақстанның мәдениетін барлық жерде, барлық деңгейде көрсетіп жүрген және шетелдерге насихаттап жүрген белгілі адамдар және бұл ардагер ұстаздардың тәлім алған шәкірттер қазір өздерімен бірге осы колледжде балаларды, жастарды тәрбиелеп келе жатырған. Мерекеде облыстық білім басқармасы мен оқытушылардың кәсіподақ ұйымы ардагер ұстаздар мен жас мұғалімдерді құрмет грамотасымен марапаттады. Айтулы датада сый-сияпатқа бөленген оқытушылардың да өскелең ұрпаққа деген алғысы шексіз. Ұрпақтар сабақтастығының осы көрінісі мерекені әрлей түсті. Айта кетейік, колледжде қазір 250-ден астам оқушы бар. Оларды 70-тен аса ұстаз өнерге баулып келеді. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.